Қайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым. Менің арнама қош келдіңіздер дегім келеді. Бүгін сіздермен ешқандай да қайнатуды қажет етпейтін, өте оңай дайындалатын, әрі витамині өз бойында сақталатын тосап дайындайтын боламыз. Мен ең алдымен малиналарды сорттап алған болатынмын. Дәл осылай кішкене формасын ұстайтын малиналарды бөлек алып алдым. Келесі видеода малинаны қалай дұрыс қатыру жолымен бөлісетін боламын. Ал осылай кішкене езілген бөліктерінен қазір тосап дайындайтын боламыз. Ең алдымен малиналарымызды жақсылап тазалап алатын боламыз. Ол үшін суға қарапайым кез келген үйден табылатын ас содасын саламыз. Өз суларыңызға қарай мөлшерлеп салыңыздар, тым көп салып қажет емес. Және де осындай 6 немесе 9% алма сірке суынан да кішкене қосып жіберіңіздер. Осылай жақсылап араластырып, үстінен малинамызды салатын боламыз. Дәл осы әдісті пайдалана отыра кез келген көкөніс немесе жеміс жидектерді көзге көрінбейтін ұсақ зиянкестерден тазартуға болады. Осы суымызда малинамызды 5-10 минут шамасында қалдыратын боламыз. Байқасаңыздар, малинаның ұсақ өзінің дәнінен бөлек неше түрлі қоқыстар шығады. 5-10 минут өткеннен кейін суын төгіп, таза сумен бірнеше қайтара суымыз мөлдір болғанша жақсылап тазалап шайып алатын боламыз. Тазартылған малинамыздың суын толықтай сырғытып аламыз. Енді малинаны езуге кірісеміз. Мен езу үшін арнайы осындай блендерді пайдаландым, бірақ блендермен езу шарт емес. Езбей-ақ жасай берсеңіздер болады, немесе қарапайым картоп пюресін жасайтын құрылғымен де кішкене басып отырып малинаны езіп алуға болады. Дайын болған малинамыздың үстінен қантымызды қосамыз. Менде мұнда 2 килограмм малина, мен оған 500 граммдай қант қосамын. Негізінен қантты өз қалауларыңыз бойынша қоссаңыздар болады, бірақ та тым қатты көп қосып қажет емес. Жаңа айтып өткенімдей, менің қантымның мөлшері малинаның мөлшерінен 4 есе аз болды. 3-4 есе аз мөлшерде қант қоссаңыздар, негізінен дұрысырақ 1-1 қосып мүлде қажет емес. Тым тәтті болып кетеді. Кейіннен осылай жақсылап араластырып, қанты толық ерігенше 1 жарты сағат көлемінде қалдырып қойсаңыздар болады, бірақ бұл міндетті емес. Осымен біздің тосабымыз дайын, ешқандай қайнатуды қажет етпейтін, витаминдерін өз бойында ұстайтын өте дәмді тосап болып шығады. Енді ыдыстарға құюға кірісеміз. Мен осындай контейнерлерге құятын боламын. Ал сіздерде бұндай арнайы контейнер болмаса, қарапайым жарты немесе 1 литрлік баклажкаларға да құюға болады. Менде 2 килограмм малинаға 500 грамм қант қосу арқылы осындай үлкен-үлкен 3 контейнер тосап шықты. Енді қақпақтарын осылай нығыздап жауып, мұздатқышқа салып қоятын боламыз. Өздеріңіз қалаған уақытта алып, кішкене ерітіп жей берсеңіздер де болады. Қыстың күні кішкене тұмауратып ауырған кезде шайға қосып ішкенге жетері жоқ. Өте дәмді әрі пайдалы. Міндетті түрде жасап көріңіздер дегім келеді. Видео ұнаса лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер.